жалғай. Себебі кішкене шығарам, потому что приборменен судың ортасында ауа болу керек. Так. Көмектесіз ма? Байыпсың? Бұрап. Так. Теперь мынаған мен деген шапырақ. Өсімдікті бекітемін. Өсімдікті бекітемін. Ауа кірмейтіндей қылып. Замазка дейсің. Замазка бекітемін. Пластилин. Сосын кішкене вазелин бар, вазелинмен де нете қоямын. Ішіне ауа кірмеу керек. Мына өсімдікпенен трубканың ортасына ауа кірмеу керек. Себебі деген, анау тартады ғой суды ішінен, сол кезде мына барометр давлениесін өлшейді, приборға көрсетеді. Изоляция ма? Ауа кірмеу керек. Не получится. Так, мына қосып тұрмайды? Так. Вообще, такой удобный прибор был. Любой на перчатками по любому условию советую. Так? Штопка бөлініп үштен екенбіз. Сосын мында барометр шықты. Барометр давления. Барометрді басамыз. Көрсету. Жазу тұрма барометр деген. Ага. Сол жазу. Сосын масштабын көбейтейін да. Төмен түсірейін да, масштабын көбейтіп жатырмын кішкене. Центрный, да? Масштабты көбейтіп Қазір. Мынаны көріп алыңыз қалай. Да келді. Спарк тарих. Так, вот он көрсетіп тұр да, давление. Егер де біздер сыртқы факторларды өзгертетін болса, Транспирация ма? Транспирация қалай өзгереді деген сияқты. Ну, кішкене Жел соғып жатыр. төмен түсіп кетті көрдіңдер ма? Кедергі бар да? Жоқ, кедергі бар дегенде уже транспирация тездеді ғой. Жел соғып тұр ғой. Жел соғып тұр, манағыда айтып көрсетті ғой, жел алып кетті, диффузия жылдамдады, концентрациялар екеуі тұр ғой. Жел соғып тұр, транспирация жылдамдады. Значит, мынаның ішіндегі суды ол сорып жатыр ғой. Сорып жатыр, отрицательное давление, то есть давление төмендеді. И вот он показывает, давление төмендеді, қысым төмендеді. Опять қайтадан өзінің деңгейіне, и опять қосқанда. Тигс бар да уже. А теперь ыссы жел қосылады. Өзгеріп жатыр. Төмен түсіп жатыр. Енді попробуйте его сделать, да? Фен біреу біздерде осы жанып кетті ма? Желде күшті соғып тұр ғой. Мына желде келіп тұр, иә. Тут еще температураны көтеріп тұр. Кішкене ыссы жел. Аңызақ дейсің. Аңызақ, иә. Ондан ол тағы түседі. Түсіп жатыр ма? А если мен деген пакетпен жауып тастасақ та?
Типа пакетпен перчатканы бірдеңе жауып тастасақ. Тамақ па? Желсіз. Я дым Желсіз. жоқ ештеңе, температура іші даже ылғал тропический лес дейді ішіне бар кішкене жасап тастасақ, онда мына несі давлениесі не болады екен? Көтеріле ме? Ол наверное бір сызықта қала беретін болады. Өзгеріссіз. Өзгеріссіз болады, потому что транспирация жоқ. Транспирация жоқ, ештеңе қозғалмайды. Таким образом, давайте спарктар вообще бар дейік қалада, көбінде жоқ. Попробуем соны жасап көрейік. Бана айттым ғой да, ішіне деген ауа кіргізбей